Жарты жылда көленкелі экономикадан келген шығын 38 миллиард теңгеге жетті. Қаржы мониторингі комитеті осыған қатысты 743 қылмыстық іс қозғаған. Оның 560-ы сотқа жіберілген, жалпы соманың 32 миллиарды бюджетке қайтарылатын қаражат. 21 миллиард теңге мемлекеттің қазынасына қайтарылса, қалған 9,6 миллиард теңгеге тең мүлік тәркіленген. Ең жиі жасалған қылмыс жалған ақшамен ұсталғандар. Мұндай 161 іс тіркеліпті. Заңсыз ойын автоматтарымен 117 іс қаралды. Олардың 160-ы автомат орнатылған нүктесі жойылған. Қаржы пирамидасымен 29 қылмыстық іс қозғалған. Карантин кезінде өкіметіміз бюджеттен қарапайым халыққа 42500 теңгелік ақшаны тауып беруді қиын болып, оны барлық жаңағы адамдарға бере алмай жатқан кезде, көп балаларға бермей жатқан кезде осындай үлкен бір қаржылық жемқорлыққа бару, бұл әрине бір Қазақстандағы қаржы жүйесіндегі үлкен бір кемшіліктің бар екенін білдіреді. Неге? Себебі осы жерде дұрысырақ айту керек, мына біздегі тендерлер, әкіметтағы жұмыстар өте бір ашық емес. Оның енді себептері өте үлкен, себебі бюджет қаржыландыру мәселелерінің ашық болмауы көбінесе осындай бір келеңсіз нәрселер қалып келеді. Дүние жүзінде мұндай мәселені қалай шешеді? Олар көбінесе мынау жеке меншік, мемлекеттік меншіктегі нәрселерді жеке меншікке беріледі. Сондай ақ соңғы 6 айда заңсыз жолмен алынған 9,6 миллион маска мен 400 мыңға жуық дәрі-дәрмек және 65 мың антисептик тәркіленді. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі жариялады. Медициналық бетперде мен препараттардың жалпы құны 819 миллион теңгеге бағаланды. Ал тәркіленген тауар денсаулық сақтау ұйымына қайтарылған. Экономикалық тергеу комитеті мен тексеру жұмыстары қызу жүргізілуде. Мысалы, Атырау облысында жалған шот фактура жасап, өнімін сатқан кәсіпкер анықталған. Ол шамамен 1,8 миллиард теңгенің шығынын келдірген. Айта кету керек, соңғы кезде елімізде көлеңкелі бизнес 2,5 есе артқан.